иә, соткан алып қойдың ба? Жоқ, оған дейін. Енді бүгін енді ортамызға мына баста осы ата жолында қамшыны осы енді бастан бірінші маған кемпірлер өткен. Бір қызылордада енді әдеп кезе білмейміз ғой, әйтеуір мынау әйтеуір дерек келеді, былай қыл былай қыл дейді. Ана жүрегі ашылғандар бар, аққулар. Сонан әйтеуір енді мен біраз қыспақтан кейін қызылордада амал жоқ, енді бір жас неғым келмеді, байтпай маған ештеменің де қажет жоқ. Ақша керек па, сендерге ақша берейін, машина тауып берейін, мен тек мазаныңдар, мен жұмыс істеп жүрген адаммын деп машина тауып берейін, барлығын сөйтіп жүрмін, бірақ болмады. Бәрін бүкіл шашты енді алаңсыз, енді ақырында ойладым, енді ол жарайды, осы жұмыс керек жоқ, жұрт осы такси болып тұр күн көрер ғой деп содан ана астымда машинам бар, содан такси боламын деп көшеге шығамын, жұмыстың бәрін қойғамын. Үйдегі әйел айтады, бармай ақ қой, шықпай ақ қой дейді, жол салып тұрған жоқ деп. Сонда да мен өз қырсық адам ана өзім деп мен айтқаным өзім дұрыс деп сонымен жүретінмін да. содан шыққан бір адам отырады, машина сөнеді, шамалы жүреді. Не болды аға дейді, не болсын, сен ақша алған жоқ па? Түсте басқа машинаға отыра бер деймін, көріп тұрсың ғой енді. Ол түсіп басқа отырып кетіп машина қайтадан оталады өзін өзі. Әбден созы, я болмаса күнде біраз жүремін да бір Алматының екінші шетіне барып машина бұзылады. Соны қайтадан жөндеп затын апарып салып майма бөйбек беріп әбден сөйтіп мен де енді бір еңбекқорымда осы бір екі ақ сағат үш ақ сағат ұйықтап жүрмін, бірақ сонда да болмады, шаршадым әбден. Сосын ойландым мен, мына шынымен мынау деген я тауыпватқан табыс жоқ, я бұл не болды деп сосын алдымда мен ойландым, олай болса аштан өлмес дедім де сол қолдарға кетіп қалдым. Қолдарға барып осындай ордадан қалып қана әйтеуір ол кезде тек бата ғой, өйткені басқа ештеме жоқ. Жұрт келген адамдарға бата береді, сылап сипап әйтеуір шығарып салады, өйту керек, дәрет алу керек. Сонымен де халық дұрыс тауып кетіп жатыр, әйтеуір келсе болды, дәрет алса, сосын зиратқа барады, зиратқа барса болды, әйтеуір бәрі тамаша болып кетеді. Сөйтсе оны біз білмейміз, ол алланың сол құдіреті екен ғой. Сол кезде кемпірлер жетектеп келеді, мына келінім 7-8 жыл болды туған жоқ, сендер осы әулие әмбиелер дарайды деп соған алып келіп едім, ана бала осы бұдан ажырасам деп жатыр, мен қимаймын, үйреніп қалған деп. Сөйтіп соларды зираттатып қаншама аса осы келгеннен кейін бір екі үш айдан кейін істейміз көтерді деген, бір сондай бір керемет болды. Жұрт десі онан сайын жүгірді ғой, сөйтсе құдай біледі деген сол екен ғой, біз оны түсінбегенбіз. содан бір күні бір кемпір келді, тілі жаман, кәдімгі жұрттың бәрін шағып отыр да, кәдімгі айтқан сөзін бәрін. Сосын ана қызға айттым мен, ана аққуға, сен ана кемпірің маған ана бөлмеге шығарып бер дедім да. Не мен сабайым оны қамшымен дедім да, ақым өтіп барады деп. содан алдым да сосын неге қамшы түсіп тұрсызге деді, ой болды деді. маған кәдімгі ол кезде ол балдай не жоқ қой, патыразып сабап жібердім кәдімгі қамшыменен. ертеңіне адам келіп тағы екеуі болып келіп тұр. мен енді ойладым ол кемпір енді келмейтін шығар деп. сөйтсем сөйтсе айтты, бір алматыдан қамшымен емдейтін бір еркек келген екен, ол кеше қамшы алып рахаттандырып ұйықтадым деп. сөйтсе олар сүт сатады екен базарда, содан басталды екеуі үшеуі, ақырында өзім жасайтын болдым. бесеуі кезекке тұратын болды күні. міне сөйтсе ол ана қамшыда құдірет бар екен, соның бәрін сол енді аруақтар мен арқана құдайдың аруағы арқылы сөйтіп реттеп тұрған құдайдың беретін ғой. содан түсіндім, бұл қамшы деген бір керемет нәрсе екен ғой деп. соған келген адам бәрін келген адам бәрін қамшылайтын болдық. сөйтіп жүріп бір күні бір әйел келіп осы кәдімгі керемет киініп алған, соны қамшылап тұрып мына ұйғынанып алған сияқты едім, аузынан сарт ете қалды бірден қамшы, аузын ұстап қалды. сосын кешіресіз, байқамай қалдым дедім. соған ертеңіне енді қарап тұрмын аузына тимесін деп аңдып тұрмын, кеше ыңғайсыз болды ау деп. соны иығынан ұрсам қамшы оралып барды тағы аузына тиіп айналып. енді мен оны аузына ұрып тұрған жоқпын ғой, сосын бірден түсіндім, бауыз айтатын менің е болатын еді, шығып кетеді ондай деп қояды да анау. сөйтсем сұрасам бастық әйел екен, боқтап сөйлейді екен, арасында үйінде бала шағаны да айтып қояды екен. соны сөйтсем аузына ие болды айтып тұр екен қамшы. содан кейін қамшыға қарайтын болдым, қамшы өзі деп тұрады, бүйтіп мынандай құдіреті бар екен ғой деп. анау қамшыны сені орам деген жерің орнымыз ғой, өзі барып басқа жерге барып тиеді, айналып тұрып сөйтіп сөйтіп барып осы мынау ана қамшының құдіретіне әйтеуір кірікті кейіннен енді соғасын осыны енді осы қамшыменен мынау болса да жынды дейді, жынды дейді. неге соларды біз сабап шыға алмаймыз деген ой келді да, іздендім ғой соны.
Оған барым, ана семейге барыз деп бардым, Қаримолда баяндайтын, сен де осы жылдар жемдейді дейді, соны салай емдейсің деді. Ол айтады, біз байлап қойып сабарымыз дейді. Анау әкешесі әбден кеткен кезде қасын, сонан өзін пісетін уақыты болады, сол кезде арқанға келіп бір тәулік кейде байлап қоямыз дейді. Анау соны ұрып, сонан кейін ақыры амалсыз шықпа деп дейді да. Сөйтіп жа, боласа ол шықпайды дейді. Демей, бұл енді ұра берсең ол жында қап шыға деген ой келді да, соны іздендік қой. Сөйтіп, ол жындыханадан да алдырып көрдік. Сөйтсе ол енді ол ұрының бұрынғай ұрымыз ұрымында тәсілдері бар екен. Сонан бір күні бір әлгі 25 пе, 24 жасағы баласын алып келді. Ой, мен дейді кезінде басып болды, оны қатырып сөзді істеген, бір қызмет істеген. Сөйтіп екі күйге тиген, мына баласы оланың бірінші күйден еді, сол көтеріліп ауырады деп. Ана отырып алады да өзімен өзі сөйлейді. Кәдімгі қазақша тіл шыққан орысша, кәдімгі мультфильм бірдейлер жазады, кәдімгі отырып алып. Қатындан алып отырсаң кітап ананды. Өзі балдай телефон жоқ қой жазып алады, ана жазып алса, анау деген жүйесімен айтады да, кітап кәдімгі мультфильм бірақ орысшалап, анау неғылдың алдында боқ болды, анау қайып келдіп, кәдімгі сценарий жазып отырады да. Сонан енді ана баланы соны қамшылаймын, шешесі бірге жүрді, шешесі жақындап кетсе боқтайды. Оны екі шешесімен қырылысады, қолын байлап қоямыз. Қолын байлап қойып үйге кіріп кетсек, шамалдан келіп көшіреді, ой сенің үйіңдегі анау көшеде жүр темекі сұрап деп. Қарасаң, аяғын бәрі шешіп кетеді қолы байлауы. Осындай соны көрдік, сөйтсем анау қолы байлау тұрған сол адам жоқ кезде көмектеседі да, талайын көрдім. Қанша байлап қойып, жер көзіне қалдырсаң, қандай нәрсені шешіп кетеді да. Соған таңғаласың, бұл қалай шешеді? Кәні біз күрмеп байлау, неше түрлі байлаулар бар ғой. Сондаймен байлау, соны шешіп кетеді кәні. Бір таңғаласың, бір тұрған бір құдірет онда да бір енді. Сонан енді бір күні ойлайдым, мен мынау шықпайды бұл деген. Шешесін көрейік істеп енді. Шешесін қамшылап алатын ана байлау жатқан бала, не тұра ұйманы үстіне болып қалады. Мына деген ой. Сонан ана киім шешін тазалап, ана бала да зары бастады. Енді бастап айтылайын, сол ауру баланы емес, сен екен ғой сен. Сен ауру. Мына спитпен ауырады да, өз біреуі жоқтар өз ауырмайтындар бар ғой. Өз ауырмайды, бірақ ана жоқтар. Сен екен, сен енді өтіне болсам, ана енді қарасам, бір күні қарасам, жадан басып кетіп барады. Бір күні осындай таңы бір кемпір келді. Ана үлкен қызы сөйтіп, ол да сонда енді оқуды бітіргеннен кейін көтеріліп келді. Мен мына қызым, мен дейді ана екі үйім бар еді дейді, соның ол да екі күйеуге тиген. Соны сатамын ана бір үйімді, осы қызы жанымыз. Бізге үйің де ақшаң керек. Бізге бір ақ нәрсе керек, өз шемшік жата деген. Сенің мына тақуалық, мына тазалық ұстағаның керек. Мақұл енді намаз оқу Құдайдан сұрап деп. Бірақ енді бізге ол кезде біз білмеген шешесін тазартып өлмеппіз да. Соған сөйтіп ана қызды әбден енді біраз екі үш ай ма үш бұл енді біз өзімізде үйіміз бөлек былай салып қойғанбыз соларға арнап. Анау тамақ істейтін орны бар кейін әйтеуір. Ана үш ай ма төрт ай ұстадық, ана қыз жазыла бастады. Енді жазыла бастағаннан кейін ол бос отырмау керек. Сосын ана бұл жұмыс тапсырамыз ғой. Ананы істе, мынаны істе деп. Мына ондай аулау күні жалқаулықпен де байланысты екен. Мына біз балдарды еңбек еттіруге өсіреміз ғой. Жалқаулықпен байланысты, сараңдықпен байланысты, қазір бәрі осы қоғамның бәрі егер ондай екен болса, оның енді қазір қоғамда біз мынау жастардың бір 30-40 пайызы бұл сондай ауру. Бірақ ол көрмейді, ол дерт деген. Сөйтсем ана қыз айтады екен, шешесі келсе, мыналар мен жұмсайып, кір жұғыздыр, мен қол қимылдап отырсын, қол қимылдаса ана ми қозғалады. Саусақ қимылдау керек, саусағын қимылдатып, мен соны неше түрлі жұмыста соны айтсам, жұмсай береді деп шешесі келіп, біз жоқта мен қызым демалдырып алып келді, алып келді. Сосын менің асуларым енді қайтып келмейді. Кейіннен қарасам, енді ана жазылды, бірақ қыз шашын қиып тастаған, шешесінің көріп, шешеміз шығып тұр дейді. Ол кетті ғой, ол бәрі тұрайын оқпен, оны қайтадан ұстағады. Осында енді тағы да енді көп болды, енді кейіннен барып оны мен білмеймін ғой, айналып келсем сол мынау шешеменен көп байланысты екен мынандай аурулар. Мына бақсылық жалпы нағаштан келеді. Мына бақсылық қасиет бар ғой, рухани нағаштан келеді. Бір жігіт келді, өзі жаңағы әкесі сол ауылдағы сол біз ана алға баста тұрып соны мешітте бұғалтыр тұрған ана қаны көп бір елу қиып өлтіргенде ана қанын көргенде ой мынау шайтанның қаны деп көтеріліп кеткен әбейдік азамат баласы бар үйленген соған келдік келгеннен кейін қамшылап ана жақсы болып қалады өзі айтып отырады жаңа бала өзі аға міне жүріп кетті мына ет пен теннің арасында жүріп кетті сөйтсе ана шығамын дегенде денесінде тұрған бір кезде қарап маған алақанға келді дейді алақанына қарап қалсам көз қарап тұр ғой алақанына маған ана ұрам деген жүгіріп кетті. Енді бұны жерде ана бір адам мына аққулардың бір осындай қасиеттері болады мүмкін деп олар құранда тұрып айтып тұрады қайда жүрген табамда не деп
қазір мына біздің ақылдарымыз ондай жоқ. Бұрынғы ақылы солай тәрбиеледі ғой. Ол Құраннан тұра қалады да, қорып айып тұрады. Ана кетті, мында кетті. Мен енді қай жерге тұратындарымды есте сақтап қаламын да, бірақ оныс десе ол қашылу керек, сенен бұл жүр. Сен анау жамбасты деген жамбасты тұрамын дегенше, олар иыққа барып тығылады. Ана денеде қалай жүгіріп жүреді, қара бұрандар дақ болады. Соны айып тұрады да, сосын түнеп алады, мына жамбастан кейін иыққа барады екен ғой, ана деген. Мен теріс қарай соны алдап жүріп сосын бәрі. Бір уақытта тиген кезде анау көзі жан шығып кетеді да, кәдімгі өзінен бөлініп шығады. Ал оны көретіндер де бар. Не болды? Ит шықты дейді, анау тышқан болып шықты. Адамды өсіп болып бүйтіп кәдімгі бөлініп шығады дейді. Ірзен сияқты. Ол да бұл қыдырет. Осындай біз енді жаттығып сөзін жаңағынып қаладан енді әпеген болып кетеді, бірақ үйіне барады да қосып келеді. Сосын ойлайсың, бұл үйінде кім бар десең, оның дейді, бәрі жақсы дейді. Сосын бір күні қарап тұрсам, мен үйінде енді қора жоқ, енді салынып жатқанын, біреу бүйтіп қарап тұрды, шалбар бар. Анау кім десең, осын шешеді, алып кел бер деп. Соны алып келіп, сосын қалып, Құранға қарап шалым, соны саламын, ай осы себепті. Сөйтсем ана алып тұрған шешесінде тұр екен. Алла кешір кешір деп, содан шешесінде оның етегін жапқызды, ол да бір тұрған бір не. Содан кейін шешесімен қалып қамсасап, есіктің алдында машина тұрып, шыққаннан кейін айтады, жаңағы бір ақ қоңыз, аналар дүниенің машинаның ар жағына барып зарядка жасап тұр дейді да. Мен оған мән берген жоқпын. Содан екінші рет келсе, қайтадан қосыма кіріп алған. Сосын бұл қайлай береді енді, шешесін қоса қамшылап жатырмыз ғой деп. Сөйтсе бұның да бір тәсілімен анау екеуі тұрып алып бүйтіп анау бір біріне бір қимылдары бар екен мынандай, сөйтіп алып кіргізеді екен. Ана қабылдайды, өзі ана көрме ана саған салып тұрады. Қазір мына ол жын дегенде, қазір гайле тұр ғой, қолын шошаң шошаң. Осылардың бәрі көшенің ортасына тұрады, ана гайлер ауырады сол. Ана жынды бойынан шақырып алады. Жұрттан бүйтіп ана алып шын. Соны ана Европадан алған, қазір біз Европаны көшіріп алатын осылардың бәрі Европадан жын әлемі ғой. Жынның барлық кәдімгі әдептерінің бәрі біз қазаққа тықпалап жатыр біздің ел билігіміз. Ана жындардың оның бәрін мына не нәрсенің де адамдықпен өлшену керек қой. Мынау пайда қанша бұның осы пайда ма бізге зиян ба деген сияқты. Оны Құдайдан сұрап отырмаса біз таба алмаймыз. Міне осындай кәдімгі ана аурудың өзі, қазір дәрілердің өзі ауруды бір ауруды бір басса келесі ауруды көбейтеді. Қазір осы дәрішкеннен бері қазақ халқы кеңес үкіметінде қайта шетелден дәрі келмейтін еді. Шетелден кеңес үкіметінің кезінде дәрі осындай ауру жоқ тұғын. Әйелдерді жатырып алу деген ол өте сирек кездесетін. Төс емшегі ісу деген кеңес үкіметінің жоқ тұғын. Кеңес үкіметінде осылар таң қалатын қазақтарға. Олар қазақтар осы қалай дейді, ешқандай ұрадымға барады да туа салады ондай. Онда кесіп алу деген жоқ тұғын. Қазір айтады ғой, совет үкіметі орысымызды аздыр дейді. Орыс емес, қазір қазақ өзін өзін аздыр мінекей. Мынан да көтерілген ауылдар деген өте сирек кездесетін тұғын. Мына біз ауылда біреу болды, біреу келіпті сол жындыханада ана қыз қазір қарасаң ана шашын бояп алған сарға, сөйтіп пұртында трико, біз соны көріп алатынбыз. Ауылға жынды келді деп. Баламыз ғой, білмейміз. Ананы көреміз, біз қуат соны жынды жындыдан мазақтай. Ал қазір енді жынды емес адам жоқ та, көшеге шықса онан да жаман да. Біздегі жаңағы трико қойып шашын бояп қандай қысқартып алған, сол ол біздердің ұғымымызда жынды болды да, анау жындыханадан келген. Бірінші бір таңсық елсіз нәрсе болды. Қазір осының қазірсің бәрі сол жынның бейнесі ғой, бәрі тынақ деген сояудай, бәрі осы ана пері бүкіл бәрі бейнелеп алған. Неге бейнеленсе, ненің соңына түссе соның күйігін тартасың деген қазақ мақалы сол ғой, қазір соның күйігін тартып жатырмыз мінекей. Енді жаңа сөйтіп шешесіне сонан екеуін ажыраттық, сонан жақсы болды, ана бала жақсы болды, айтты енді 40 күн бір үйіне аластады. Үйіне барсаң сөйтсе ана алдында аққу аластап қоятын, артынан жаңағы сүре оқып қоятсам егорды, сөйтсе оның артында жүріп ана тарақ салып қойған ырым жасап жүр екен да, сөйтсем ананың шешесі ырым жасайды екен ғой әртүрлі. Сол ананы барып оған көрдім да, барып балаға кірген. Ол да бір бақсылық қасиет қой елдегі. Мына ұлдың жақсы болуы нағаштың дейтін өзі, қазір мына еркек тоқты құрымына ұлдардың тезі оны осындай шейтті отқаны ұлдың. Кешегі мына сіздің ұлыңыз 40-қа келсе де арақ неге қоймай жүріп көрдіңіз, бармаған жеріңіз жоқ. Бәрін арыстан бабадан өттіңіздер, қоңырын бәрін өттіңіздер. Бірақ арба арақ қоймайды. Ол не дейді? Оның кілті сіз өзіңізде ғана тұр да. Мен бұны өткен тәжірибе ғой, сосын айтып жүрмін. Сіздің қолыңыз тазарып қалай сіз қазір осыны меңгересіз, болды. Оттың басына шалыңыздар бәрінде берекет кіре бастайды да өзінен өзі. Бірақ біз енді осыны айтып қазір халыққа түсіндірумен оны орындамайды. Өйткені мынау сіз де енді көрдіңіз ба, қаншадан текте ертерек кеңес үкіметінде өмір сүргеннен кейін сізде махаббат бар.
махаббаттар тез түсіндіңізде, етегіңіз жауып, маған бәрін кәрімгі кемпірдің қалпын жасап алдым. Ал қазіргілерде махаббат жоқ, келді осындай бір ғалымның. Ғалым екен, неде өтіріп қалыпты, жаңа арбада. Сөйтсе, ол енді қазір енді қатты ауырып жатыр дейді. Баласы келді. Баласына айтты, мен енді оған таза дәреттен тамақ берсе, анау тұрады өзі әкең деп. Енді сөйтіп мен шақырды, сөйтсе шешесі келсе, шайтан кәрін шешеді. Үлкен кемпір ғой, айғай, саған кемпірсің, саған бұның не керегі бар? Саған күйеуіңнің деген бәрі ауру, сен ертең осындай зардан бұл деген тұрған тұқымдағы тұрған ол қарғыс қой ертең бір ауысады деп. Ал етегін жап, лезіп тап деген осындай қосын мына жерге келді, құрбан бізге етін түңгір, құрап оқып берейік. Қан шығар мына жердің қаны. Күнә бәрі қанмен тазарып десем, соны иә иә деді де, бірге доғдырлайды, пәлен күн өтті, күтіп отырмыз деп қарар деді. Ана қолдан сөйтіп өлтірді күйеуін міне. Осындайлар көп. Ауруханаға шақырып, біз қазіргі кезде бармаймыз деді. Барсаң ана бәрі айтқан шешең болып тұра, шешесіне сен білезіп тағып, орамал тағып, таза тамақ берсең бала жазылады десең, иә айтады, сөйтіп едім, бала құсқанын қойды, тамақ ішетін болды дейді. Бірақ қарасаң, шамалдан кейін бала жазылды дейді, ана баяғы сол алдына түсіп кетеді. Өйткені оның ауру ол бала емес, ауру шеше болып тұр да бұл жерде міне. Ана нағаштан келген балаға мына үш бес жасқа дейін, үш жасқа дейін мына шеше жағынан келеді барлық нәрсе. Үш жастан кейін барып біртіндеп ауыса бастайды, бес жасқан кезде әкеден толық ене бастайды. Ана өзі түрлене бастайды бес жасында. Осы он үш жасқа дейін екі жақтан толық еніп болады. Осының бәрі тұрған ғылым ғой, жеті жасқа дейін кезде ана жеті қуат түгелденеді, әр уақыт түгелденеді, біз ана жеті жасқан кезде мектепке бере бастаймыз. Қазір оған қараймыз, алты жастан, бес жастан оқытамыз, мейлі ғой енді заманда. Бірақ айналып келгенде барлық қазіргі, бүкіл қазір болып жатқан көп аурулардың бәрі айналып келгенде осы тамақтан ғана болып жатыр да, қарапайым ғана. Мен де шешем осы арақ күні тамақтан кетті. Сол тамақты, таза тамақ күрін соған айтып көндіре алмадық та, біресе анау шақырады, біресе мынау шақырады, кетті әйтеуір. Қазіргі жағдайда мінекей осы жерде мына келді анау алады деген. Ондай жерде талып жатты, бізге дем салдырды, құрағынан сұраттырып, сосын енді қарасам, анау қызы отыр, бас кәдімгі денің басында кәдімгі шайтан тұрады оның, қолында тырақ бойы қалған. Сосын келіңіз, тамақ ішіңіз дейді оны. Сосын ана күйеуін айттым, мық келгенсің дедім да. Үнді мық некеңді айтайын ба қалай? Мынандай қатын қолынан тамақ ішіп өлмей жүрген сендей мық келген жоқ дедім да. Бітті ғой ана үйді. Солға әке менің қаны жек көріп кетті сонымен. Ақырында енді әрбері айттым, ана кемпірге таза дәретпе құлында сен өзің тамақ алып кетіңдер мына жерде болмайды. Сонда ғана тұрады. Сосын енді қасында шал жүрген басқа жерге ұстатпаң деп. Сөйтсе біздің өзіміздің мына аққуларымыз соны естіген анаған барып кемпірге барып дем сал деп та еркек шығып қара қуат қой табанынан. Дереу айттан асқазаны кетіп бара жатыр енді. Тоқтат деп. Мен тағы дем салып тоқтату керекпін. Онымен тағы жүріп алып бір жеті он күн өтті. Ауыстырамын деп жатырмыз ана. Сонымен амал не сол кемпірге енді деді иманын үйірді. Барып күтіп жатыр екен тамақ ішпейді. Мені көріп та ана кәдімгі көзімен көрініп тұр да иманын үйірдім. Артынша ана атау кересін ішті бір тамақ ішіп алды. Енді бұл өлмейтінде шығып кетті. Бірақ мен ойым иманын үйір дегеннен кейін болды. Бір сағаттан кейін кетті жүріп кетті. Сосын айтты, сөз айтып кетті, мына кемпірдің ертең сендерге бұның несі қайтадан ауысады бәрі. Мына ауру енді тұқымға келген. Дұрыс сендер бері. Сонан енді сөйтсе жаңағы қызына осында келді қаншаған, түс көреді, сөйтсе ана кемпірді үйінде жөнде батыр екен, сыртқа кроватмен шығарып тастапты, сол кроватта жатып сөйлеп жатыр дейді, сендермен шығарып тастаңдар ғой. Міне, ашықтан ашық көрсетті ғой соны. Ашықтан ашық көрсетті. Сендер мен тірідей далаға шығарып тастаңдар. Ал осындай деген қазір қазақ халқында деген мың миллион осындай кетіп жатыр. Бәрі осыдан кетіп жатыр. Бәрі аштан өліп жатыр қазақтың қазір көбісі. Қазір осы мына осы жаулыққа қарсы шығып мына отқан ел билеп осыны ұртқан кәлтаны осылардың бәрі аштан өледі. Ертең асқазанын жарып осының бәрі ана құдайдың қарғысына қалай десе солай беріледі. Міне одан енді оны қуануға болмайды, олар өздерінің жазасын көреді деп. Енді біз бір текпіз ғой, ертең құдай жер жақ ауысып тұрады осы қуат деген. Нағашы деген ана карма айналып келеді. Сондықтан бұл қазір бүгін мен ертеңмен бітпейді, сіздердің өз оттарыңыз басып түзеледі, бірақ онымен бітпейді. Ана ар жақтағы жүктер бар.
соның бәрі мен келу керек. Ертең отнеге барғаннан кейін сосын айт, сіздің алдыңызға көрсетеді бәрін. Міне кей деп. Бұрын мынандай болдың, қыз болдың ба, батыр болдың, басқа болдың, сол кезде айтады дейді. Ей, Рабым, мен екі өлтіріп, екі тірілткен екен, осыдан шығар жол бар ма дейсің, сұрайсыңдар деген. Сендер неге өкесің деген кейін қарай. Қазақта айтады ғой, мен екі туып тұрған қолға бір, екі туып бір қалғанымсың ба дейді. Міне бұның бәрі, қазақта бұның бәрі ең әлемдегі ең таза, осы діннің ең жоғары осы қазақта тұр да біздің. Біздің онда бізге іштен жамына өйту керек, иманнан барып, мынаны қалай істеймін деген, біздің қазақтың сөзінде, әдебінде, әдетінде бәрі тұр да, ештеменің керегі жоқ. Бізге ешқандай кітап оқымай, құран оқымай, тек соны сақтағанның өзінде де, соның бәрі тұрған құран мінекей қалыптастырып кетті. Бірақ енді соның бәрін жоғалтып алдық та, енді қазір келіп оны қайтадан түзеу оңай болып жатқан жоқ. Бәрі мына қыздарымыз, әйелдеріміз, мына жас келіншектер ғой, олар қыз күнінде дұрыс өмір сүрмеген, ана әдет дұрыс емес. Сол ана Абай атамызға 3-4 жылға әдетін өмір бойы жөндедім деп, ендігі естері кірді, ақылдары кірді, ең соны түзелейін десе, ана әдеттері қорып қой, сол кеп жалғанып кетеді, сол кеп сезіммен келіп кетіп, қыз күніндегі қоғасынан көбісі қайтып құлабады. Ал енді кемпірлердің қазір қыз күніндегі әдеттері қарап алсаң, боянып, неше түрлі шаштарын сапсарып, адам жүргенде, ана сары шаш деген, ана жалаңбас жүрген адамды шайтан деген сол, ана сол жағында қарап тұрады сары шаш сонда. Мұнау кісіде мені Ақтөбеден келіп отыр. Бұл кісілердің мінекей ешқандай, бұл жерде отырғандарың бәрі мен кәріметінде ешкім жоқ тұр, менен бастады мінекей. Бәрімізде де осы тұқымда тұрған бір әйтеуір қателіктер бар, тұқымда тұрған осындай қиындықтар бар. Сол әйел адамдың бір ең бір дұрысы, мынау жақсы әйел адамдар соны былай жүрегімен түсінсе, соны қасан жеңгенше тоқтамайды, ол жағы жақсы. Бірақ соның бәрі берекет ертең кіреп отмасын, балаңыз арақты қояды бәрі оған, сонан кейін мына сіздерді құлағыңыздан сөйлеп алға жүргізді қиын да болды. Осы бол, айдан менде не шаруам бар дейді да. Оны мен көрдім ғой, бірген құзырында бір күн өмір сұрайды, айналайын дейді, енді біздің балдарымызбен енді жасты екенсің, бірақ енді жұртқа ақыл айтып жүргеннен кейін сені ақыл сұраймыз деп, мен турасын айтыңызшы дедім да, не айтайын деп осы деп. Мен дейді осы шалымыз балдарды өсірдік, келіндер бай дұрыс болмады ма, шалымыз екеуміз ғана қалды дейді да. Енді соған сендер енді бірден не жасайсыңдар дейді да. Менен не сұрап отырсыз дедім, құдайдан сұраймын дедім да. Құдайдан сұрасаңыз, құдай береді ғой, жасыңыз келген бәрін келіп тұр деп. Құдайдан қалай сұрайды деді. Онда сізді құдайдан қалай сұрайтын білмесеңіз, мына осы келесі аптада керуен жүрейін деп жатыр біз деді. Соны арыстан бабадан бастайды, сол арыстан бабадан сұраңыз дедім да өзіңіз. Сөйтіп сұраңыз, Алла тағала сізге береді, өйткені енді ол киімі де дұрыс, бәрі де дұрыс, оған түзетін қажет. Дәретпен бала кезінде солай өскен ғой, оған енді тек не керек, сұраудың жолын білу керек. Сөйтіп бір кезде отырып айтып, алты айдан кейін барсам бола ма дейді. Ой, алты ай не енді, жалғыз не тағы шалым мен екеуің бір жұмыстарың бар бітіретін деймін, күлемін ғой. Әзіл жоқ дейді, мен дейді ана сүт сататын едім дейді сенім бар, жақында дейді тағы бір сені бұзаулайды дейді. Сөйтсем анау деген есеппен жүріп кемпір екен, соның екеуін қосамын, кетіп кеткен шалымыздың күйеуіміздің ана зейнетақымыз бар, пенсиямыз бар. Сөйткен алты айда сіздердің мынау жолға деген ақшамен табады екенмін дейді да, артып сосын анаған қарады болады дедім. Онда тап онда өйткені еңбекпен тапқан деген ғой. Сонан кейін мен ұмытып кеткенім, біраз уақыт өтті, бір күндері айбосында әңгіме айтып отырдым да, сонда кемпір тура болды, ана кемпірге көзім түсіп кетті. Анау отыр ғой кемпірден баяғыда осы ақыл сұраған бір атқан деймін, сон бірге көрген мен біздің енді Алматы арқылы өтті ғой, айтыңызшы дедім. Жоқ жоқ жоқ, керек жоқ, айтпа айтпа дейді да. Жарайды дедім, айтпаса қой, сонымен қазір кейін өзім оңашатамын деді да. Сосын бәрі кетіп қалғаннан кейін не болды десем, ең сол сіздер айтқан соның бәрін орындадың, осы шығаққан сонан кейін балдардың бәрі келді бізге дейді, бөлек ауылдан үй салып берді дейді үлкен. Қазір ортасында отырмын, бәрін ортасын, құдайға шүкір дейді да, шынымен тілек қабыл болады екен деп. Бұны болған жағдай ғой, енді айтамын, енді онымен аяқталмайды ғой енді. Сен енді ол барлық қасиет сенде тұр, сені меңгеруің керек десем, айналайын маған осы болады. Мен соны ұқсас тұрайын деп келдім сенен, енді келмей ақ қойсам бола ма дейді да. Не дейсің оған? Мақұл дедім, келмей ақ қой енді, басқа не дейсің оны? Осындай ол көп әйелдерді үстінде осындай тоқтап қалады, болды. Бірақ ар жағын ертең отнеге барсаң өкінеді ғой. Әттең ай, менің әй дейтін әже деген дейді ғой, сол әйел барлығы әжелік қасиет қой, сол қазір әже болмай жатыр мына әйелдерге.
Ол неге? Ол сіз ана осыны тоқтатпай, сол мына зиратыңыз бар, сол аруақтың айдауымен сізге сол керегін ғана береді да, керегін ғана сізге көтереді. Соны сіздің көлеңкеңіз бөліне береді. Ана оқы десе оқысаңыз соң, сіздің көлеңкеңіз бөліне береді, сол көлеңкеңіз барады да біреуге жалғанады. Өзіңіз сияқты бір тауына, соған дәл сіздің қылығыңыз істеп шығады деп. Ана ақыл деген солай береді да, біз ойлаймыз, ақыл дегенді біз өзіміз оқып білмейміз. Ол ақылды оқып білмейміз, ақыл соған біреуден аламыз біз. Мына зираттағы кезде, мысалы біздер өзіміз көлеңкемізді тапсырамыз, бізден төмен біреуді аламыз да, солай аманат. Өйткені ол төмен біреуге оны қоштанса Құдайдан нұр келеді. Анау төмен келеді, бізге кіреді, біз соған намаз оқып, оны тазартамыз. Мешітке барғанда да сондай. Біздің мақсатымыз мешітке барған беру үшін барамыз. Қазір енді мені мешітке тыйым салып қойды. Ал енді ана басқа ауру сырқаулар, олар алу үшін барады. Оларға соған таза нәрсені береді. Ана ауру көлеңкесін алып қалады да тазасын. Мұны бұл тұрған Құдайдың бір сауда сатты ғой. Сондықтан енді бұл жерде мынау бір менің басым осы өзім жақсы болдым, болды бітті деп болмайды. Қайта сол енді Абай атамыз айтқан қазіргі адамда әлемге қуат қоспақ бір біріне де қуат қоса алмайды дейді. Міне қазір мына шырақтың сіздің бастарын жинап жатқан жері осы жерде қуат алмасу болады. Оны бірақ келші, бұл жерде таза, барлығын осын сақтап тұрғаннан кейін бұл жерде сіздер таза қуат алмасу болады. Ал қазір енді орда деген ол шайтанның ордасы болады да. Қалай болса келеді, орда кетті, кәдімгі шалбарын тастап етегін жауып атады. Қалай болса келеді де сосын бірін бір сипай ана жаман қуаттар алмастырады. Ана біреу үйінен бір жақсы ол тегі жақсы, мына кісінің қыздары сондай жерге барып жатыр. Бұл кісі енді өзі көлеңкесіне қызын тазартып алып, қызы барады да сол ордаға барады да ананы тағы беріп келеді. Мына сөзде дегенде үндеп, мына сөздің өзі мына Құран үнімен сәйкес болмаса, ол адамның қуатын ұрлайды. Қазір көп жерде ұрлықшы бәрі. Көп жерде осындай анау тұрған өтірік баталып береді да, сізде бүкіл неңіз сізде сыпырып алады. Сондықтан сондайларды абай болу керек. Мен қазіргі тыйым салып отқан жираттайсыз ба, дұрыс өзіңіз таза өзіңіз барған дұрыс та андай. Андай жаман ниетті сондай өзі қалай осылай тек мен барсам тек ана бір дүниемен ондайлармен бірге баруға да мүмкін зиратқа мінекей. Міне қазір осыны біз баста халықтың бәрін Алла тағала нұрын ашты, бізді оятты, сезімдеріміз бәрі оны тазартты, сөйтті де енді онан кейін бізден жақсылыққа қарай мұны зерттеу керек еді, ел билігі бар, бәрі осыны зерттеп, бұл халыққа келген бұл бағетті бәрі қарағанда, бұл кезде біз қазақ халық басқаша өмір сүретін еді. Мынандай қырылысып, мынандай ауыр сырқауда болмайтын еді. Мұндай бір бейшара күнге түспейтін еді. Біз қайта әлемге ақыл айтатын дәрежеге келетін еді. Біздің балдарымызды, біздің қыздарымызды әлем сыйлайтын болады. Қытай деген тіптен Қытай халқы деген тағзым ететін болады. Бұл баяғы сақтар осылай екен ғой бізді деп. Бірақ осының бәрін біздің ана ел басшыларымыз болса осыны құрып тұрды мінекей. Алып та енді не болды? Мына әлемде де ең жоғарғы мынау матриархат дейді, әйелдер басқан, пир басқарған ел қазір қазақ халқы болды. Осы аққулар деген еркектердің бәрін кәдімгі иіліп басып алды да сесін жоғалтып алды сүмеңдеп ана ағына деген болды қасынан 500 адам жүреді да артында ішінде небір еркектер жүреді соның сүмеңдеп жүреді да мен болған ғой осыларға не істеп қойған деп сөйтсем ана соның ана сесін ұрлап алады екен ғой сөйтіп қазір еркектердің бәрін сөйтіп мына аққулар мәңгіт қуып жіберді ұрлап алды өтірік батаменен қаласаң соны шыға алмай қалды қазір қарасаң нәзипа дейді басқа дейді бәрі айтқан еркек көбісі қорқады қашады ана қарғайды мен айтты дейді деп біліп қойса деп мен енді оның бәрін енді бұның бәрін мен ана егерде сырттан естімесем жалап алады да мен өз басым өттім осыдан өзім шәкірттеріммен өзім әйелім осындайды өттім ана қасиетім жоғарылаған сайын ол енді адамда мынау жалғыз таза болатын қасиет деген қарама қарсылықтан пайда болады бұрын ғана ванга мына христиандағы небір қасиет солар келеді сол көлеңкеге жарғанымыз маған да көрін ана мессинг дей ма соларды көрсеткенде осыған жалғанасың деп соларға жалған солар оларда тұрған енді онда құран жоқ оларда теріс кәдімгі қарабақшылық қой сол қарабақшылықтан біз ақбақшылыққа айналуымыз керек ол өзін өзі аспаннан салып өткізіп түсіре салмайды сонымен келу керек мысалы сіздің балаңыз қазір арақ ішеді ма сонда бақсылық тұр ертең балаңыз ана арақты қоя ма ертең ол кез келген адамды арақтан қойып алатын қасиет пайда болады да ол менен жоғары шығады алады да құранды оқып берсе арақтан қойып береді сөйтіп сондай болады да әр адам соның ана қарама қарсылықтан пайда болады қасиет деген міне сондайдан келді енді ана кіретін уақыт басталды содан келді енді сол кезең келді ма мен өзім де сезіп жүрдім
Өйткені мына әйелдерден қандай ашуланған кезде, қарасаң ана, мен енді ашуланған кезде көбінесе тамақ ішпеймін. Кейбір әйелдер бар, ашуланған менде қолымда онша ұ жоқ. Ана ұ дұрыс сияқты білініп тұрады маған дәмі. А, кімге ашуландым деп шыға беремін да. Ана сол ана қасиет жоғалған сайын онда ұ да көбейеді. Абай болмаса олар өте, сондықтан мына Шәкәрім атамыздың, жаңағы кемпірің жоқ, қуаты ғылымнан жоқ, суат деген мен қанша 4-5 жыл жүрдім. Сөйтсем, анау, сізді ана өзіңіздің 5 уақыт намазыңыз, ана қасиетті сонымен бірге меңгермегеннен кейін, егер де қылатын болсаңыз, ана қолыңызда ана ұ пайда болады. Ол еркекке жан. Сонан кейін мына дәуір шығып еркектердің ана қашқаны, естөбеміз жердің астына кіріп кеткенін бәрі айтқан деп, осындай әйелдердің пайда болады онымен байланысты. Ол өте қауіпті, әбіліс сол арқалық не қалады. Мен қазір кәрін құқарысын жыланың ордасында жүргенде өмір сүремін да. Осында қалай адам ішемін де тамақты өзім істеймін, жылатпаймын. Сосын ана бұрын осы жерде айтып табыру болып қарап тұрған аяқтап алды. Қарап тұрады, ана ешкім жылатпайды, тіптен тек ана әжетханаға шыққанға дейін бәрін ана ұстаған, ана тұтқаға дейін жығып қалады. Мен оны сезгенмен амал жоқ, қазір енді бір өзім осы жыланың ордасында жүргенде өмір сүремін. Бұның бәрі бұл қасиет қой, сол ұдан пайда болады. Мәшһүр жүсіпхан айтқан, жас кезімізде ішкеніміздің бәрі шарап еді, қазір ішкеніміздің бәрі бу болды деген деген. Сондай жағдайға жеткеннен кейін маған енді Мұхаммед пайғамбардың әруағын кездесесің деді да. Бір кісімен сол Мұхаммед пайғамбарымыз жоқ қалды деп ойладым мен бір. Сөйтсем бұның ана жазбаларын айтқан, алдында мен алдында Ибліспен кездескен, сен білімде жеңдің деп қолын алдым, нанған жоқым, тағы кездестірді да. Кез құтырнақ деген сояуда екен. Ал деген күресі мен мойнынан ұстап, мен мына жерге аппақ таңдан қараған сұқпап, сол айтып өйтіп жеңгенде қоямын соның мойнынан ұстап қалғындырып, бұлар айтып қалғынсам да соны айтып басқандай болын, сосын қоянғаннан кейін, ох, мен әйелдерін ұстайын енді. Сен енді болды, әйел арқылы ұстайын дегенде. Шын ғой, соны әлі соққын жатыр ғой. Бүкіл мейлі керемет, ең жақын жүрген әйел, мен үшін сол енді, кәдімгі жыланның ортасында ұйықтаған сияқты аң жүргенде. Сәл қателессем болды, әйел адам деген бір аңқауды кез келген адам алдап кетеді, кіріп кетеді, әйтеуір бір жағынан. Мынау шырақ дегеннің өзі ол енді барлық нәрсе отпен байланысты, отсыз адамның күні жоқ. Біздің де өміріміздің бәрі отпен байланысты. Осы шырақ туралы кезінде біраз қодалады, ой, бұл шырақ деген не ол? Христиандардың жаңағы әдетіне кетіп қалып, болдырған бір жамандық деп қалып, соған сенді шырақтан қорқатын болды ұнатын. Бірақ мен мына бір шырақтың мына осы оттың қасиетін біразын көрдім, бұл енді әулиенбелердің басына қарасаң шырақ жанып тұрады ғой түнде, әртүрлі мына отпен байланысты, адам өзі шырағын жансын дейді, қызды шырақ дейді. Мына бір күні біздің бір шәкірттеріміз болып, енді соны әкесін деп бір бақсылық бар, мен айтатын мана баласы сұңқар болып, сен енді мына өзі жол серіп тұрып, сен мынаны меңгермесең, қамшытамасаң ол қиын болады деп миығынан күлетін соны. Соны бір олар бізден кетіп қалды, енді біздің енді тәртібіміз бір көбісі біздерден енді қаншама шәкірттер шықты, солардың бәрі мына көбінесе мынау тұрақты мынандай тәртіп ұстауға жоқ. Бір тойға бара салғысы келеді, ана ала салғысы келеді. Қолдың болып қалай болса да жүре салғысы келеді. Ондай келсе мына аруақтар салып тұрады, қайтадан тазаруға түседі, қамшыға түседі деді. Сосын қанша ол жалып кетеді ғой, сонан келіп онан да ана жұртпен бір жұртта жүр ғой сол. Орамал тартып алып дәретпен жүр шыққандай, еш жоқ. Андасында орамал шыққанда не бар деген сияқты сонымен келе береді да. Осында өзіндей менен қаншамалар кетті, сөйтіп жүріп жаңағылар да біздерден кетіп қалған. Бір екі жылына өткеннен, екі жылына үш жыл өткеннен кейін сөйтсе бала да армияда бір екінші баласы екен, сол армиядан келген, үйленген келе салып, үйленгенде бір баласы бар екен екі жаса, төрт жылдың шамасы ау деймін. Сол ауырыпты, ауырғанда ана кәдімгі жағыңа жылан жұмыртқаласың деген бір жаман сөз екен, сонда көрдім де жұрт енді мені әбден енді осындай мына қала қазақтың дәстүріне әруаққа қарсы шығады, солардың ортасында тұрып мен неше түрлі сөз айтсам, біреулер айтады жағыңа жылан жұмыртқасың деп, мен әумин дей саладым дедім да. Ал не істейсің маған деп жындырлық қой енді. Сөйтсем ол болмайды екен, жаңағы жағына жары шыққан түрі көрсем беті айналып кеткен де, бетіне ана ақты жауып қоймасаң түріне қарай алмайсың енді, ыңғайсыз. Соны алып келіп өз балаңа айт, маған сондай түсті түсімде көрсет, ай енді сол кісіге мен неге апармайсыңдар деп.
соң алып келген ғой. Ана балада бар қасиет. Алып келді, енді соған алды да 10, 11 ма, 12 ясимен оқисың деп. Енді анау мен оқи бастасам, анау ырылдаған дыбыс шығады да, мен естіп енді. Анау кәдімгі бір астан ба, бір жабай бір аңның арасында ырылдайды анау кәдімгі. Тауырын. Сөйтеді де бір сасық ішті ол. Оған жаңсырап қайта-қайта. Алдында енді қағазға жаттап алған мен, соны жаңсырап жібереді да. Қағазға басып алдым да, отырып алып оқимын. Оған бір кез сасық іш. Анау деген іш дегенін жаман мүмкін емес енді. Бұлан енді қалай, ана жоқ тоқтатып кетіп қалды. Сөйтсе маған енді не салады, шырақ жақ қойды. Сосын алдым да оған енді дүкенден алып, ана балау шамдарын айнала жақтырып қойдым. Ана шіркеу дегендей, өзім ортасында отырдым. Отырдым да оқысам, рахат, іш те жоқ, не де жоқ. Сонан оқып ақырында да жабық тесілді. Тесіл сыртқа ірің шықты. Ол жерде де қуанып кетті. Сосын енді айтты, оны бір 12 күн үйіне демалдырдым. Демалдыруға жіберді, сосында 12 күн өткенде ғана ол айтты. Мен ана оққан кезде шыдамадым, өте қиын екен. Мен әлде де демалайыншы, жарамай қаламын деп. Сөйтіп жатып, ол қайтыс болып кетті. Кетіп қалды. Сонда енді мен көрген, сонда мынау іс. Енді осын тағы бір істің бір кетіретін, осы шырақтың бір кереметін көрген. Бір осында бір пәтерге ауыстық. Сөйтсең анау үйдің несі, бұл жақта бәрі көбісі далада есік қандайында бат, үйден жаңа есік қандайында шұңқыр қазады ғой, әжеп қанан. Солан толып көте береді екен де, сол сөйте-сөйте үйдің астында сіңген, ана үйдің ішінен кәдімгі боқтың іші шығады. Шамал не болса болды, боқтың іші шығады. Суық болмасаң болмайды, сосын енді анау есіктің кірген шыққан сайын бұл әжеп қанан іші шығады. Сосын алдында мен жаңағыдай шырақтар жауып қойдым. Күні түні іш жаптым, мынау істер жеп қояды екен. Бұл осындай бір оңды пайдалану болады, үйдегі істерді, сонда мына шарақ жеп қояды. Бұрында жолда жүрген кезде бірдеме ішейін деген пойыз ұзақ өтін, екі үш өтін, шай ішейін деген десең, ист. Сондай кезде шарақ жақ қойында. Біз жолға өзіміз жаңа балашым, өзім көперіне алып, соған шарақ жақ қоямыз, шамалы сөйтіп барып, ана ист кетеді, сосын барып, әйтпесең тамаққа араласа. Бұндай да уақыттар болды. Енді мына шараққа байланысты қазір енді қаншама әр уақыттар келеді. Қаншама аруақтар келіп, ол біздерге осы ем салып жатыр, біз ол жағын білмейміз ғой, өйткені денеміздің бәрі қатайып кеткен. Кім батаға шығасың ба? Бағдатқаны шыға мен деймін? Бағдатқа жиғанда шығады. Енді мен тәуекел, мен қазір енді Құдай қаласа гүлмира бар, мына Раушан гүл бар, сендерден үміт күтіп отырмыз. Бұл енді Құранға үн жалғанып, таза аруақтың батасын жеткізу деген ол үлкен мәртебе қазір. Қазақстанда, бүкіл Қазақстан бойынша сол Құранға жалғанып тұрған 13 адам ғана барып кетті, 13 төменде тұр, 9 бар деп деген. Барлығы 22 ме сондай ақ екен. Бірақ енді қазір білмейміз ғой қаншалықты екен. Бірақ нақты қазір осы Құран үнге жалғанып бата беріп жатқан мінекей мына Бағдат, Айнұр, ана жақта Алтын күн мен Гүлжахар, Жанаргүл мінекей. Бесеуіміз, бесеу ғана. Басқа әзір жалғанған жоқ. Былайша бата көріп, беріп жатыр деген жетеді. Неше түрлі ретпен де бата беріп жатыр. Неше түрлі жаңағы өлең айтып та бата беріп жатыр. Әйтеуір халықты алдаудың төрт түрі шығып жатыр. Құран үні деген ол бөлек. Құранмен, дерекпен байланысты.